ұйықтап жатқан ұлт жоғалып кетеді, немесе құл болып оянады. 20-шы ғасырда Ататүріктің айтқан сөздері дәл қазіргі қазақ халқына арналғандай. 30 жыл бойы бір адамның қолына шексіз билік беріп, халқымыз бір тәтті ұйқыға кеткен бала сияқты күйде болды. Алайда халқымыз ұйықтап жатқандай емес, керісінше, ояу бола тұра бір сығандардың гипнозына түскендей болды. Демократиялық таңдаудың бастауымен халқымыз сол сығандардың гипнозынан шығып келе жатыр. Гипноздан шыққан халық 30 жылда не атқарылғанын көрді. Айналамыз толған жемқорлық, кедейшілік. Нақты билік халықта емес, бір отбасының қолына шоғырланған. Ширек ғасырдан астам уақыт бойы шексіз билікке ие болған бір отбасы ғана болды. Солайша олар ата заңымызды қойын дәптер етіп алып, өздеріне ыңғайлы етіп заң шығарды. Бір сығанның отбасы өздері сияқты сығандарды жинап алып, бір жүйе құрды. Сол жүйе гипноздан шыққан халықпен күреспек ниетті. Алайда олар өздері емес, гипнозда жатқан халықтың қорғаушылары, қарулы күштер мен полиция қызметкерлері арқылы күреспек. Таң қалатын түкте де жоқ. Сығандар өздері жұмыс істемей, өзгенің арқасында күн көрген. Бірақ бұл жүйе соңына тақап келеді. Ендігіде нағыз қазақ халқының жүйесі құрылады. Халқымызды барлығымыз жұмылып гипноздан шығарайық. Біздің таңдауымыз қазақы жүйе, біздің таңдауымыз ДВК. Алға Қазақстан, алға ДВК.